Өте дәмді болып шығатын французский салат дайындаймыз. Ең алдымен картобымызды жақсылап жуып, ашып, корей теркасынан өткіземіз. Кеңірек ыдысымызға салқын суды құйып, картобымызды салып, жақсылап жуып, 15-20 минутқа крахмалы кеткенше салып қоямыз. Бір сәбізімізді корей теркасынан өткіземіз. Ашылған қызылшамызды да корей теркасынан өткіземіз. Капустамызды соломка етіп турап шығамыз. Қиярымыздың екі шетін алып тастаймыз, және де оны да корей теркасынан өткізіп аламыз. Қайнатылған етімізді соломка етіп турап шығамыз. Қайнатылған жұмыртқамызды да соломка етіп турап шығамыз. 20 минут тұрған картошкамызды құрғақ майлыққа сүзіп, артық суынан арыламыз. Қызып тұрған майға картошканы аз-аз бөліктен сала отырып, қызарғанша қуырып аламыз. Қуырылған картошка пайымызды құрғақ майлыққа сүзіп аламыз. Кеңірек тарелкамызға барлық туралған заттарымызды өзіміздің қалауымыз бойынша орналастырамыз. Дәл ортасына көк бұршағымызды саламыз, және де өзіміздің қалауымыз бойынша майонезді осылай әсемдеп, сәндеп құйып шығамыз. Майонездің үстінен өз қалауларыңыз бойынша аскөктен сеуіп шықсаңыздар болады. Біздің салатымыз дайын болды, өте дәмді болып шықты. Дастарханға қояр кезде араластырып алыңыздар. Менің каналымда бұдан да басқа салаттардың рецепті бар, описаниеда ссылкасын қалдыратын боламын.